саламатсыздар ма бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы қазіргі қазақ поэмалары деп аталады дәріс сағатында біздер қазіргі қазақ поэмаларының тақырыптық сипаты мен көркемдік философиялық мәні тәуелсіздік дәуіріндегі поэмалардағы дәстүр сабақтастығы мен жаңашылдық көрінісі поэтикалық бейнелердің жаңғыруы мәселелерін қарастыратын боламыз тақырыпқа орай танымал ғылыми зерттеу еңбектерінің қатарында академик серік Керабаевтың ұлт тәуелсіздігі және қазақ әдебиеті әбділхамит Нарымбетовтың ғасыр сыры академиялық жинақ ретінде 21-ші ғасыр әдебиеті және филология ғылымының докторы профессор бауыржан Амангелді олы пен жанат аймұхамбеттің қазіргі қазақ поэмалары атты зерттеулерін атап өтеміз тәуелсіздік жылдарындағы поэма жанрының дамуында төмендей төмендегідей ерекшеліктер айрықша көрінеді ең алдыменен қазақ ақындары бұл кезеңде кешегі кеңестік дәуірде айтылмаған шындыққа көбірек көңіл бөлді ұлт тарихының ақтаңдақ беттері поэма тақырыбына арқау болып өткеніміздің ашы шындығы бейнеленеді әсіресе тарихи тақырыптар молынан қамтылып тарихи тұлғалардың бейнесі жаңа қырымен тұлғаланды жиырмасыншы ғасырдың айтулы оқиғалары да поэма өзегінен тыс қалған жоқ қазақ халқының басынан кешірген сан тарау кезеңдерінің көркем шежіресі түрлі тақырыптағы поэмаларда тұтастай қамтылды және осы кезеңдегі көптеген поэмалар қазақ эпикалық жанрына тың мазмұн жаңа көркемдік өрнектер ретінде қосылды деуге болады бүгінгі сағатта біздер осы кейбір поэмаларға айрықша тоқталып өткенді жөн жөн көрдік тәуелсіздік жылдары эпикалық жанрда кең құлаш сермеген ақындардың қатарында қадыр мырза әлі мұхтар шаханов ирамбек оразбаев несіпбек айтұлы жәркен бөдешұлы және есенғали раушанов сынды ақындарымыз тұр қадыр мырза әлі ақынның заманай поэмасында қазақстанның кеңес үкіметі жылдарындағы тарихына ақын 90-шы жылдарда тәуелсіздік таңы болып атылған күндегі өзіндік жаңаша көзқараспен барлау жасайды кеңестік идеология қыспағында қазақ халқының жетпіс жыл ішінде басынан кешкен небір қиындықтарды көркем ойлармен жинақтап береді әсіресе поэманың бұхара мен партократия тарауында ұзақ жылдар бойы жетекші күш болған коммунистік партияның саясатынан халықтың зардап шеккенін тебірене жыр уландырды сәбидей саналарды тыңдамадық көреген даналарды енді міне ұятын партияның адал жандар арқалап қала барды деп жыр төгеді айтулы ақын қадыр мырзаәлиевтің 1997- жылы жарық көрген 5 жыл өткен соң атты поэмасына 90 жылдардағы нарықтық экономикаға көшу кезеңіндегі қазақ қалқының басынан өткерген алмағайып заманы ә, тұрмыс күйі арқау болған ақын жалғанды жалпағынан басып жүрген кейбір алаяқ пенделерді әшкерей отырып қарапайым халықтың күйзелген халін толғайды поэмада сапырлысқан, шетелдік көлікте көліктерге толы алматы қаласының бейнесі де қазақ ауылының сұрғылт тірлігі де өте шынайы суреттелген заман ай және бес жыл өткен соң атты қадыр мырза әлінің поэмалары жалпы қазақ халқының жиырмасыншы ғасырдағы басынан кешкен тарихын көркем бейнелеген эпикалық туындылардың қатарына жатады түркі тілдес халықтар арасындағы ең үздік әлем ақыны марапатын еленген мұхтар шахановтың жаңғырық немесе ақсақ темір қалай басталды өркениеттің адасуы жазагер жады космоформуласы немесе шыңғыс пенделік құпиясы атты поэмалары тарихи оқиғалардың мәніне философиялық тұрғыда үңілген маңызы зор шығармалар қатарында ақын өркениеттің адасуы атты поэмасында эпикалық жанрдың көркемдік өрісін кеңейтіп қана қоймай қазақ поэзиясының мүмкіндігін мүмкіндігінің зор екендігін танытты ұлттық шеңберден шығып бүкіл әлемдік проблеманы қозғауы поэманың маңыздылығын тереңдете түсті ақын бұл поэмада өткен ғасырларға барлау жасаумен бірге бүгінгі өзекті мәселелерді де тебірене толғайды бұл поэмада шыңғыс ақсақ темір гитлер сталиндердің алапат жауыздықтары ғана әшкере болып қоймай сонымен қатар ізгілік жолында талмай күресіп адамзат баласына адамгершілік пен кемеңгерліктің ой қазынасын мұра еткен тұлғалары да шабытпен жырға қосады олардың қатарында аристотель конфуций Альфараби, фараби фердауси шекспир гетет достоевский Бетховен, Музарт, моцарт бейнелерінің бар екендігін де атаймыз тәуелсіздік ә, кезеңіндегі оқырмандар жүрегінен орын алған танымал туындылардың қатарында несіпбек айтұлының тоғыз тарауатты топтама поэмалар жинағы да тұр бұл поэмалардың қатарына ақынның сардар бердіқожа батыр шақантай көкала үйрек түс елес кәмей ұшқан ерлік пен тектілік бәйтерек жалаңтөс сынды поэмалары бар бұл поэмалардың басты бағыты жоғарыда айтып өткеніміздей тарихи тақырып тарихи тұлғалардың кепкер ретінде көтерілуі қазіргі қазақ поэмаларының жанрлық бір өзіндік ә, мынандай ерекшелігі бар яғни фольклорлық сюжеттердің халықтық аңыз әңгімелерден алынған дайын сюжетті пайдалану дәстүрі зерттеуші фрейденбергтің айтуы бойынша бұл дәуірдегі поэмаларда мифологиялық сюжет ұғымы туындады яғни дәстүрлі поэтикада сюжет шығармашылығы тоқтап енді оны пайдалану басталды дейді зерттеуші дайын сюжеттің мағынасын төмендегідей белгілер анықтайды біріншіден оның архетипі мифологиялық сюжетте беріліп қойған екінші белгісі сюжет авторға тән емес оның жеке туындысы болып саналмайды үшіншіден дайын мифологиялық сюжеттерді пайдалану көрінісі қазақтың бас ақыны классик ақыны абай құнанбаев дәстүрінен бері қарай келе жатыр ақынның ескендір масһүт поэмалары шығыстық мифтік сюжеттерге құрылған болса мағжанның қорқыт қойлыбайдың қобызы ертегі поэмаларына да дайын сюжеттер арқау болғандығын біз білеміз қазіргі қазақ поэмаларының қатарында қорқыттың көрі авторы иранғайып және есенғали раушановтың қызық емес оқиғасы балладысын дайын сюжет негізінде өмірге келген шығармалар қатарында айтуға болады қазіргі қазақ ақындарының ішінде өзіндік үнімен өлеңдегі бітім бөлек мінезімен танымал болған ақын иран ғайыптың қорқыттың көрі атты дастаны әрине ел аузында кең таралып халық жадында көне дәуірлерден жатталып келе жатқан мифтік сюжетке негізделе жазылған қорқыттың көрі атты дастаннан біз тірліктің жалғандығына налыған өзін тек өмір сүруге тиісті толға ретінде саныған, санаған ақынның асқақ үнін естиміз автордың ойынша ерекше ақыл ойға ие адам баласы өлуге тиісті емес мен өмірдің теңімін өлім маған тең емес деген сөзді тек рухы биік ақын ғана айта алса керек бұл аңыздың өзегіне жоғарыда айтқанымыздай халық жадында сақталып келген қорқыт туралы аңыздар топтамасы сюжеттік желі ретінде ене отырып бірақ ақынның суреткерлік қиялына сай поэтикалық қалың көркемдік шешімін жасап өзіндік өрнегімен ерекшеленеді бұл жалпы ақынның драмалық тартысқа құрыла жазылған ерекше шығармаларының бірі деуімізге болады осы орайда қазіргі қазақ поэмаларындағы өткен мен бүгіннің байланысын поэтикалық бейнелеулердің жаңғыруына қатысты сөз қозғайтын болсақ несіпбек айтұлының көк ала үйрек атты поэмасын атап өтуге болады поэмада кемпірбайдың қоштасу өлеңіндегі бір деталь тұтастай тақырыпқа рухани болмыс тұлғасына айналып мио поэтикалық тәсілмен барынша күрделендіре отырып берілген осы кеңістікте кемпірбайдың мен көгала үйрекпен жолығып олардың оңдарына өз мұңын қосқан ақынның жан дүниесіндегі өзіндік өм, ұғымы танылады ұлттың қасіреті мен қайғысын толғап есімен мен киесіне сұрау салған бұл поэмада оқырмандардың ыстық ықыласына ие болды сөз соңында қазіргі қазақ поэмасының даму деңгейі көркемдік эстетикалық сапасы поэма жанрының зор поэтикалық мүмкіндігі тың ізденіс пен жаңашылдыққа толы поэмалардың аз еместігін атап өткіміз келеді дәрісіміздің соңында студенттерге бүгінгі қазіргі қазақ поэмалары тақырыбына қатысты не білдім нені үйрендім нені үйренгім келеді бағыты бойынша кері байланысқа шығуды тапсырамыз және дәріс тақырыбы бойынша сіздердің бене дәрістеріңізде беріліп отырған әдебиеттер тізімімен интернет ресурстарды пайдалануға шақырамыз назар аударғандарыңызға рахмет